Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бұл мен, Мақсат KZ. Достар, бүгін біз, достар, мынандай қандай осындай шейдерға біз видео түсіретін боламыз. Достар, міне, қараңдар, күнді көрсетейін. Қараңдар, достар, кәдімгі аспан төрт бұрышты бұлт емес, шейдер өте керемет. Мына бәрі қозғалып тұр, шөптің бәрі, ағаштың бәрі қозғалады. Соны қалай түсіру екенін айтамын, достар. Ол үшін, достар, сіздер деген шығасыздар Майнкрафттан, обязательно шығасыздар. Күтіңіздер, достар. Шығасыздар да, Play Marketке кіресіздер. Міне, осыны жазып аласыздар. Міне, былай жазасыздар бұны. Мына жерге аддон деп жазып, міне, қараңыз, үйретіп жіберейін, достар. Аддон деп жазасыздар. Сосын біріншіні басасыздар, осыны басасыздар. Міне, мен жазып қойдым. Сосын мен ашуды басамын. Осылай кіреді, достар, осылай кіреді сіздерде. Мен жазып қойғанмын, достар, уже. Солай, осылай кіреді сіздерде, достар, осылай кіреді сіздерде. Одан кейін мына жерге осындай шығады. Міне, достар, осылай шығады. Сосын мына жерге сіздер шейдер дейсіздер. Шейдер, міне, былай жазасыздар, шейдер деп жазасыздар. Міне, шейдер деп жаздым. Дәл осылай жазасыздар. Вот, бізде шықты. Міне, көп шейдерлар бар, достар, өздерің таңдап алыңдар. Міне, шейдерлар бар, әртүрлі шейдерлар бар. Қараңдар, мен жаман шейдер алып алған шығармын еще. Мына әртүрлі шейдер бар. Лайк, подписка на канал. Достар, қайсыда менің шейдерім? Мына жерде деймін да, осы ғой деймін. Осы шейдер ма менікі? Осы шейдер болуы мүмкін. Осы ма? Жоқ, бұл емес қой деймін, достар. Эхе, достар, бір бізде бір шейдер жаза саласыңдар, достар. По любому бір шейдер жаза саласыңдар. Осы жерде қандай шейдер бар, достар? Мен таңдаған шейдерді көрсетіп жіберейін сіздерге. Қайда еді ол? Табыдайды енді. Е, жарайды, өздерің бір осы жерден шейдер аласыңдар ғой, бір шейдер. Міне, осы жерде шейдерлер жетеді, достар. Мен мына шейдерді алатын шығармын. Осы шейдер, міне, осылай тұрасыздар. Мынандай шейдер. Осыны, сосын мына жерге былай жазасыз, осыны жазып аласыздар. Бізде мынандай реклама болып кетеді. Реклама, ой, реклама болып кетеді бізде осындай. Вот, міне, көк түс жанып тұрады, соны басасыздар. Міне, ок дегенді басасыздар. Мына жерде рұқсат беру дегенді басасыз. Сіздер орысша болуы мүмкін. Осылай кіреді сіздерде. Майнкрафтқа резко лақтырып жібереді, достар. Сендерде проводник болса, с проводник болса, достар, сіздердікін лақтырмайды. Ана жерде таңдауыңыз керексіздер: с проводник или Майнкрафт, сол екеуінің біреуін таңдайсыздар. Қазір кірсін Майнкрафтқа, достар. Вот, Майнкрафтқа кіріп жатыр, достар. Қазір сіздер бір карта қоясыздар, мирға қоясыздар ма, әлде осы Майнкрафт қоясыздар ма? Майнкрафтқа қойсаңыздар, достар, осы Майнкрафт қойсаңыздар, міне, қазір кірсін, достар. Лайк басыңдар. Міне, осында бізде шығады, достар. Менде Xbox қосылған, достар. Қараңдар, осылай кіреді. Міне, осылай шығады, достар. Natural Music дей ма, бірдеме дейді. Настройкаға, сіздер Майнкрафт қойсаңыздар, настройкаға кіресіздер. Одан кейін сіздер мына жерде мынаған кіресіздер. Міне, главные ресурс деген кіресіздер. Мой наборға кіресіздер. Осы жерде мына менің наборларым, достар. Осы наборлар, толған набор, өте керемет, достар. Сосын жаңағы біздің мынау ғой, Natural Music дегенді, Music деп қоямын енді. Активировать дегенді басасыздар. Вот, активировать дегенді бастық, болды, достар. Енді сіздер мынау өзі не деймін, Майнкрафт набор ғой да. Енді, достар, сіздер мынау настройкадегі шетті басасыз, шығасыздар. Міне, осы сіздер осылай шығады. Загрузка набор ресурсов деген шығады. Это может знает некоторое время дейді, достар. Қазір күтіңіздер, достар, кішкене күтіңіздер. Бәрібір ана жерде шейдер ала беріңіздер, достар. Өздерің қай шейдерді аласыздар, соны ала беріңіздер. Менде қазір әлі айналып жатыр, загрузка болып жатыр. Міне, вот, загрузка болып жатыр, достар. Эхе, достар, қазір кірсін. Міне, жазылып, менде қосылып жатыр, Майнкрафтқа шейдер қосылып жатыр. Вот, достар, бізде қосылды, шейдер қосылды. Играть мына бір өзіңіздер. Енді сіздерге нені көрсетейін? Мирға қалай қоюды үйретейін, достар. Создать новый игровой мир деген басасыздар. Білесіздер ғой, бұл жерді білесіздер. Мына жерде, міне, осылай нормально жерге өздеріңіз істей салыңыздар, достар. Енді, достар, сіздер деген былай кіресіздер да, достар, қараңыздар, осындайлар шығады. Мынау экспериментальный игровой процесс дегенде, міне, осыны қосып қоясыздар. Қостық, достар. Енді сіздер мына набор ресурсқа кіресіздер, мой наборға кіресіздер. Жаңағы шейдерді қосамыз, достар. Сіздер шейдер болуы мүмкін, достар. Міне, осылай карта қойсаңыздар, Майнкрафт қоя салатын шығарсыздар. Сосын қайтадан мой наборға кіреміз. Бұл жерде жоқ қой, бұл жерде кейбірге шықпайды, достар. Сендер шықса, істеп қойыңдар. Енді, достар, сіздер создать деген басасыздар, тағы осындай шығады. Бұл тез бітеді, достар. Міне, кіріп жатыр Майнкрафтқа, достар. Давай, мен, достар, жазға дейін 200 подписчик дегенді тілеймін, достар. Сол менің арманым, 200 подписчик, достар. Сол менің арманым жазға дейін, достар. Қазір кірсін, достар. Менде қазір 166 подписчик, достар. Соны 200-ге апарып тастайық. Ал міне, кірсін біздің Майнкрафтымызға. Менде бұл версия кейбір версияларға кейін бармай қалуы мүмкін, достар. Менікі қазір 1.16.40.3, сондай версия менікі. Бұл ең соңғы версия. Негізі жаңадан версия шықты ғой, достар, 1.17. Ол кезде не бар, андай сондайлар бар. Қазір кірсін мынаған, осыған кірсін. Әне, вот, кіріп жатыр. Ұзақ кіреді, достар. Сендер ұзақ кірмейтін шығар. Менде кейбір солай алыс кетеді, достар, набор қоссаңдар. Қазір кірсін. Кіру керек, достар, кіру керек, кіру керек, бұл кіру керек. Вот, кіріп жатыр. Күтіңдер. А, міне, кірді, достар. Майнкрафтымызға кірді. Қараңыздар, біз выживаниядамыз. Міне, вот, шейдер қосылды бізде, достар. Аздап қатып жатыр, набор көп қой. Сендер қатпайтын шығар деп ойлаймын. Міне, достар, қараңдар, бізде мынандай ағаштар қозғалып жатыр. Қараңыздар, қазір көрсетіп кетейін. Міне, ағаштың шөптері қозғалып жатыр. Шейдер өте топ просто, достар. Күн, міне, домалақ, бұлттар кішкене шын өмірдегіндей бұлттар. Суды қараңдар, достар, судың анимациясы да өте керемет. Вот, достар, судың анимациясы өте керемет. Ал, достар, осылай жазасыңдар. Ал сенімен болған бұл мен, Мақсат kz. Давай, тағы қандай мод жазайын или қандай ойын жазайын, давайте, сонда комментарияға жазып кетіңдер. Давайте, пока, чао, сау болыңыздар.